Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар? 3-ші сыныптың жаратылыстану пәні бойынша бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы магниттік қасиеттер. Осы сабақ арқылы жүзеге асатын оқу мақсаттары: магнит көмегімен әртүрлі металдардың магниттелу қасиетін зерттеу, экспериментті жоспарлау және жүргізу. Сабақ мақсаттары: магниттелу қасиетін біледі, металдарды магниттеуді үйренеді, эксперимент жасауды жоспарлап үйренеді. Бағалау критериялары: магнит көмегімен әртүрлі металдардың магниттелу қасиетін зерттеу, экспериментті жоспарлау және жүргізуді біледі. Құрметті оқушылар, жаңа сабақты бастамас бұрын мен сендерге видеоматериал ұсынамын. Біз магнетизмді көре де, ести де, сезе де алмаймыз. Дегенмен оның бағыт-бағдар алуымызға, айналамыздағы әлемді естуге және ағзамызда жақсырақ түсінуде көмегі зор. Тұрақты магнит әдетте темір, никель немесе кобальт секілді металл тілімдерінен жасалады. Өйткені олар магнит өрісіне ие. Өріс шеткі бөліктерге, яғни полюстерге қарай күшейе береді. Және магниттің әрдайым екі полюсі бар: солтүстік және оңтүстік. Қарама-қарсы магнит полюстері бір-біріне тартылады. Ал ұқсас полюстер керісінше бір-бірінен тебіледі. Магнит өрістерін түрлі мақсатта қолдануға болады. Қоқыс тастайтын жердегі мына металл сынықтары электромагнитке тартылады. Магниттелу үшін оған электр тоғы қажет. Сол себепті оны қажет кезде қосуға немесе өшіруге болады. Мына магниттік резонансты томография аппаратында магнетизм мен радиотолқындар емделуші денесіндегі бүкіл сутегі атомдарын бір сызық бойына қайта орналастыру үшін бірігеді. Қайта орналастыру кезінде бөлінетін энергия әртүрлі ұлпа түрлерінің әр алуан резонанстарын бейнелеу үшін компьютерге жіберіледі. Бұл дәрігерлерге адам денесінің ішкі құрылысы жайлы нақты мәліметтер береді. Электромагниттер сондай-ақ дауыс зорайтқышының негізі ретінде қолданылады. Олар конусты алға және артқа қозғалту арқылы ауаны айдап, сол арқылы электр сигналдарын дыбыс толқындарына айналдыра отырып, дыбыс пен әуен шығарады. Жалпы алғанда жер де магнит болып табылады. Өйткені оның темірден түзілген ядросы бар. Ол жердің солтүстік және оңтүстік полюстерін құрайды. Компастар жердің магнит өрісіне қатысты тураланады. Сол арқылы біз үйге баратын жолды табамыз. Оқушылар, оқулықтағы 74-ші беттегі бірінші тапсырмаға назар аударыңыздар. Сұрақ, жауап. Магнит туралы не білеміз? Полюсі бірдей магниттерді бір-біріне жақындатса, тебіледі. Ал полюсі әртүрлі магниттер бір-біріне тартылады. Сурет бойынша өз ойынды білдір. Осы тапсырмадан шығатын дескриптор. Магнит туралы білетінін айтады, магниттелу қасиетін түсінеді, сурет бойынша әңгімелейді. 75-ші беттегі екінші тапсырмаға зер салыңыздар. Екінші тапсырмада зертте. Заттар магниттік қасиетке ие болу үшін не істеу керек? Монетаны, мыс сымның бөлігін, алюминий қасықты немесе әшекейді магниттеп көр. Қандай заттарда осындай қасиет бар? Қайшыны магнитке үйкеу керек. Басқа заттарды магниттеуге бола ма? Тағы да үйде өзін эксперимент жасап, зерттеп көр. Осы тапсырмадан шығатын дескриптор экспериментті жоспарлауды және жүргізуді біледі. Магнит көмегімен әртүрлі металдардың магниттелу қасиетін зерттейді.
алған білімдерін қорытындылайды. Компасқа магнитті жақындатсаңыз, онда компас тілі бағытын өзгертеді. Магнитті әсер етпейтіндей алшаққа алып қойғанда, компас тілі бастапқы көрсетіп тұрған солтүстік-оңтүстік бағытына қайта келеді. Бұл құбылыс жер айналасында магнит өрісінің бар екендігін көрсетеді. Компас тілінің солтүстік полюсы магниттің оңтүстік полюсына тартылатындықтан, бұл солтүстікте жердің оңтүстік магнит полюсы орналасқандығын білдіреді. Жер алып магнит секілді. Жердің оңтүстік магнит полюсы солтүстік аймағында, ал солтүстік магнит полюсы оңтүстік аймағында орналасқан. Жердің ішкі құрылысы магниттік өрістің болуының әлі күнге дейін түсініксіз бір себебі болып табылады. Оның ішкі бөлігі, яғни жер ядросы темір мен никельден тұрады деп болжанған. Бұл ферромагниттердің ядрода жинақталуы және жердің басқа бөлігінде осы металдардың көптеп кездесуі жердің магниттік өрісінің бар екендігінің тағы бір айғағы. Күннің әсерінен болатын күн желі деп аталатын құбылыс жердегі магнит өрісі сызықтарының орналасу ретін аздап бұзады. Күн белсенділігі артқанда, жердегі магнит өрісі де артады. Бұл құбылыс электр құрылғыларының жұмысына және кішігірім электр станцияларының жұмысының бұзылуына алып келеді. Сен білесің бе, біздің ғаламшарымыздың қойнауында темір мол. Сондықтан ғаламшардың магниттік қасиеті күшті. Тіпті жерді де үлкен магнит деуге болады. Адамдар көкжиек тұстарын анықтау үшін компасты қолданғанда, ол жер магнитінің солтүстік және оңтүстік полюстерін көрсетеді. 75-ші беттегі 3-ші тапсырмаға назар аударыңыздар. 3-ші тапсырма ойлан. Бұрағыштар мен қыстырғыштарды не үшін магниттейді? Өз ойынды білдір. Осы тапсырмадан шығатын дескриптор. Магниттелу қасиетін біледі. Металдарды магниттеуді үйренеді. Дәптермен жұмыс. Есте сақта қағидасын дәптерге жазыңыздар. Құрамында темірі бар заттар жақсы магниттеледі. Дескриптор. Оқулықтағы ережені көшіріп жазады. Алған білімдерін тиімді қолданады. Сабағымызды қорытындылау мақсатында сіздер маған SMS парағын жазасыздар. Бүгінгі сабақта не түсіндіңіздер, сол туралы жазыңыздар. Үй тапсырмасы 74-75 бет оқу, мазмұндау, қосымша мәліметтер іздеу. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.